Байларға және бай болғысы келетіндерге Алла Құранда керемет оқиға айтқан. Мұса алейхиссалам заманында Қарун деген бай патша болады. Мұсаның ағасы Қарунмен шатастырылмайық, оның ағасы Қарун, ал бұл бай патша Қарун. Ол өте бай болатын және көп шектен шығатын. Оған қандай байлық бердік дейді та Құранда. Тіпті оның қазынасының кілттерін бір топ жігіттер әрең көтеретін. Қазынасын емес, қазынасының кілттерін. Оған өзінің қауымы мақтанба, Қарун мақтанба, Алла тәкаппарлап жақсы көрмейді. Одан да Алланың берген жақсылығымен сен ақыреттің жақсылығын, ақыреттің сауабын іздесеш, сөйтсе ол мал дүниесінің зекетін, садақасын бермеген, просто жинай берген, жинай берген. Адамдар оған айтты: "Сен ақыретіңді ойла, ақыретіңді үміттен, бірақ осы дүниені ұмыт кетпе" дейді та. Ол не деген сөз? Ақыретін ойла деген не деген сөз? Сен бүкіл мақсатың, ойың, үмітің ол ақыретте болу керек. Ал осы дүниені ұмыт кетпе деген, бір адам кеп саған, мынандай тема шығып тұр, ақша жасайық, жұмыс жасайық десе, жоқ, мен тек қана ар жақ, бұл жақ вообще маған қызық емес деп айтуға болмайды. Осы дүниені ұмыт кетпей, жұмысыңды жаса, ақшаңды тап, бірақ бүкіл ой, мақсат, үмітің ақыретте болу керек. Қарун айтады: "Жоқ, мен бұл байлыққа өз біліміммен жеттім ғой, неге беруім керек" дейді та. Сонда Құранда айтады: "Ол білмейді ме? Бұған дейінгі қауымдарда бұдан да күшті, бұдан да бай адамдар болған және Алла оларды жойып жіберген" дейді. Сөйтіп Қарун қасарысып, мақтанудың қандай тәсілі бар, адамдарға көрсетудің қандай тәсілі бар, барлығын жасайды ғой. Өзінің қазынасының кілттерін топ-топ жігіттерге ұстатып қойып парад жасайды, қымбат киініп алады, алтын палтындарын тағып алады, адамдарға мақтанып тәкаппарланып жүреді. Ол мақсат сол ғана болады. Осы дүниені ғана қалайтындар Қарунға қарап тұр: "Мә, Қарундікіндей жақсылық байлық бізге берілгенде ғой, ол үлкен табысқа кенелгендерден болды" дейді та. Ал Алладан білім берілгендер оған қарап тұр: "Алланың алдындағы сауап иман келтіргендер үшін, салихалы амал жасағандар үшін бұдан да қайырлы ғой" дейді. Бұның істеп атқан имансыздықтан, Алланың бергеніне шүкірсіздіктен ғой дейді. Ал ол жақсылыққа бұндайлар емес, сабырлылар ғана жетеді дейді та. Кедейлікке сабыр қылғандар, байлықты көтере алғандар, сынаққа сабыр еткендер, атаққа сабыр еткен, жалпы сабыр еткендер ғана жақсылыққа жетеді. Өте бай Қарун шектен шықты, мақтанды, масаттанды, білген істеді, шық бермес шығайбай болды. "Өзім таптым, өзімнің біліммен таптым" деп мақтанды. Сол кезде Алла оны үйімен бірге жерге жұтып қойды. Бір қызығы, миллиметрмен Қарунның үйі, ауласы, қазынасы ғана жерге жұтылып қойды, қалған бүкіл қала аман қалды. Қасас сүресінің 76-81 аятының аралығында осы қазақ Қарынбай дейді ғой, Қарунды, Қарынбайдың оқиғасы айтылады. Бұл байларға да, бай болғысы кеп жүргендерге де мысал ретінде айтылды да. Қарун Құранда айтылды ма, болды, қияметке дейін ол сияқты бай адам болмайды. Сол себептен Алла мысал қылды: байлар, бай болғысы келетіндер масаттанса, тәкаппарланса, бөліспесе, зекет садақасын бермесе ақыры не болатынын көрсетіп қойды. Енді Қарынбай сияқты оның үйін жер жұтып қоймаса да, жұт жеті ағайын дейді ғой, бір жамандық келіп отбасын алып кетеді, бір жамандық келіп денсаулығын алып кетеді, бір жамандық келіп ақшасын алып кетеді, бір жамандық келіп өзін алып кетеді. "Өзімнің біліміммен жеттім, өз қабілетіммен жеттім" деуге болмайды. Ол қабілетті де, білімді де берген Алла. Алла адамға бір нәрсе бергенде не істер екен деп береді. Адамдармен бөлісе ме екен, әлде өзім таптым деп тәкаппарлана ма екен? Бұл айтқанымыз байларға сабақ болса, қарапайым бай болғысы келетіндерге ешкімге қызықпа деп тұр да. Ол мүмкін ол байлығының садақасын, зекетін бермеген шығар, адамдармен бөліспеген шығар, бұл байлық оған опат әкелетін шығар, біз білмейміз ғой. Сондықтан ешкімге қызықпай, өз өмірімізбен сүріп, Аллаға шүкіршілік етіп жүре берейік.